Ал Наурыздың 21-де мерекелік орталықта атап өтуге жиналатын қауымға қазақ халқының салт-дәстүрлері, киім-кешектер мен музыкалық аспаптары көрсетілмек. Одан бөлек келушілердің назарына ата-бабамыздың қару-жарағы да ұсынылады. Теріскейліктердің ұлыстың ұлы күніне даярлықтарын әріптесім Байболат Бектемірұлы біліп қайтты. Әз Наурызға санаулы күн қалды. Бұл мерекеге теріскеліктер ауарайының құбылуына қарамастан қызу әзірленуде. Қазір облыстық әкімдік маңындағы алаң қатқан қар мен мұздан тазартылып жатыр. Бұл жерде мерамға орай 7 күйгіз үй тігіліпті. Олардың әрқайсысы өзіндік тақырып бойынша безендірілуде. Мәселен, Наурыз мерекесінде мына ұлттық қоныста қазақ халқының қару-жарағы көрсетілмек. Осы жерге келген ағайын ата-бабамыздың аң аулауға қолданған сауыт-саймандарымен таныса алады. Найзаның көмегіменен ол біріншіден шайқас құрал болғанмендағы аңға шыққанда үлкен ірі жануарларды ұстаған екен. Және ең бірінші айта кетерлігі, ең басты маңыздығы аңшылықта бұл қыран құстары. Сол қыран құс арқылы жабайы аңдарды аулаған. Яғни бізде ол экспозициямызда көрсетілген, яғни бұл киіз үйдің ішінде қыран құсының қоянды қалай аулаған сәттері көрсетілген. Тағы ұлыстың ұлы күнінде бұл күйгіз үйде шебер күрес сауыт тоқымақ, келушілер атадан балаға мирас болып қалған жауынгерлік киімді әзірлеу тәсілдерін көретін болады. Ал мына қоныс ішінде мейрамның лебі бүгіннен сезіліп тұр. Мұнда дастархан жайылыпты. Жерлестеріміз орталықты аралап жүргендерге қымыз ұсынуда. Ал Наурыздың 21-де мұнда некесі қиылған бойжеткен келін болып түспек. Осы жерде келіннің беташарын жасаймыз, және келінді үйге кіргізіп, сонымен бірге екі жақтың құдалары кездесіп, өз ара құйрық бауыр асату, яғни өз ара құда болып, төс қағыстырып, сонымен бірге жастарға бата беру сияқты сол қазақтың салт-дәстүрлерінің көрсетпекшіміз. Ал басқа киіз үйлерде көрермендер назарына музыкалық аспаптар, киім, кешек сияқты өзге де жәдігерлер ұсынылады. Байболат Бектемірұлы, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.